Осыған дейін Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департамент басшысының орынбасары қызметін атқарып келген мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының төрағалығын бұдан былай департамент басшысы атқаратын болып бекітілді. Сондай-ақ жаңа басшымен қатар жұмысшы топтың құрамында өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Жаңа құрамның алғашқы отырысы әлекке салған әскерге шақыру төңірегінде өрбіді. Мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелер жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобын бұдан былай Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департамент басшысы Әли Көмекбаев басқаратын болады. Сондай-ақ жаңа құрамның қатарына мемлекеттік қызметшілерден бөлек бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мен халық қалаулары, сонымен қатар халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері еніп отыр. Бұл ашықтық пен халық арасындағы тығыз байланыстың бірден бір төте жолы, дейді төраға. Бізге түрлі сигналдар түседі жан жақтан, қызметшілердің өздерінен түседі. Бізде мысалға қазіргі таңда мысалы қызмет көрсетудің мерзімінің бұзылуы оны асырынан көріп отырады. Цифрлық технология мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша орын алып отыр. Сол себептен қай уақытылы көрсетілді деген оны асырынан да көріп отырады. Ол жақтан да бізге келіп отырады жаңағы сигнал. Мынандай болып жатыр, мына сала ақсаңдап жатыр деп та, соны біз қолға алып қазір жақсылықпен әріптес ретінде ведомство аралық мынау топ бұл жауапкершілігін қарамайды, әңгімесін тыңдайды, бірге отырайық, асырға кірісіп дегенде іштен шығарайық, қандай проблематика бар онда жүйелі түрінде шығарайық. Мүмкін анау мекеменің басшысы ма, мүмкін әкім білмей отыр ма, аудандық әкімнің, аудандық әкімдер қатысты да, мына аудандық әкімнің орынбасарына шақырып отырмыз сол жауапты лауазымды адам. Жаңа құрамның алғашқы отырысында әлекке салған әскерге шақырту мәселесі көтерілді. Осы орайда әскерге шақыруды кейінге қалдыруды және азаматтарды әскери қызметке шақырудан босату мемлекеттік көрсетілетін қызметтері бойынша орын алған бір қатар кемшіліктер айтылды. Алдағы уақытта мерзімдер бұзылған немесе қызметтер сапасыз көрсетілген жағдайда бірінші басшының атына тәртіптік жауапкершілікті қарау туралы ұсыныс жолдауды сұраймын. Сонымен қатар әскери комиссияның құрамына қандай да бір өзгерістер енгізілген жағдайда қаулыға өзгеріс енгізу туралы қала әкімі аппаратына жазбаша түрде хат жолдауды тапсыруды, сонымен қатар мынау әскери қызмет саласындағы заңнаманың талаптарын түсіндіру бойынша құқықтық оқыту жұмыстарын ұйымдастыруды тапсыруды сұраймын. Мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының басты мақсаты мемлекеттік қызмет көрсетуде кеткен кемшіліктерді саралап, оны түзетуге мүмкіндік беру. Егер де қабылданған шаралардың нәтижесінде мемлекеттік қызметтің сапасы жақсармайтын болса, онда кінәлілер әдеп кеңесінде ортаға салынатын болады. Бүгінгі жиында көтерілген мәселе бойынша жұмысты жүйелеу аудан әкімдерінің тікелей құзырында екендігі тағы бір мәрте ескертілді. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Ербол Мақашев, жаңалықтар.